Астанада рұқсат қағазынсыз салына бастаған Дублин тұрғын үй кешенін бүгін сүру мүмкін болмады. Себебі бұған таңертең мен құрылыс аумағына арнай техникасын сайлап келген сот орындаушыларға G-Park компаниясының өкілдері жол бермеді. Әрі, беспредел болып қырыватыр. Материал басмандыр, жатвандыр материалға. Осыдан кейін сот орындаушыларға сүру жұмыстарын кейінге қалдыруға тура келді. Әзірге компания бірде бір рұқсат қағазынсыз салына бастаған тұрғын үйге ешкімнің де қолы тимеді. Еске салсақ, осыдан 15 күн бұрын G-Park-тың еншілес компаниясы Строй Групп KZ-ке сот өз қаражаты есебінен жедел түрде құрылысты бұзу туралы шешім шығарған еді. Алайда компания оған қолды бір сілтеп, керісінше жұмыстарды жандандыра түсіпті. Бұл орынға негізінен дене шынықтыру сауықтыру кешені салыну керек еді. Әділет департаментінің мамандары тұрғын үйдің сүрілмеу себебін былай түсіндірді. Борышкерлер тарапынан әкімшілікке соттың шешімін орындауды өз еріктерімен шара қолданатын орындайтын туралы міндеттеме түскен. Аталған міндеттемеге байланысты әкімшіліктің басқармасымен борышкерге уақыт беру туралы шешім қабылданып, қазіргі таңда уақытша мәжбүр түрде орындау шаралары тоқтатылды. Егер борышкермен нақты соттың алдағы уақытта соттың шешімін орындау бойынша шаралар қолданылмайтын болса, онда мемлекеттік сот орындаушы мен әкімшілікке екеуі бірлесе отырып, мәжбүр түрде орындау шаралары қолданылатын болады.